Берекет Жұмалиев атындағы жалпы білім беретін мектептің төртінші сынып оқушысы Төлеген Сая. Оқитын өлеңім «Тәуелсіздік», авторы Қалқаман Сарин. Еркіндігім, қасиеттім, қастерлім, өзің барда өзегімде жоқ шер, мұң. Кеше сенің келбетіңді арман қып, боданына бұғауландық бас келдің. Бабалардың басын тігіп бәйге, аналардың жанарына жас бердің. Уа, еркіндік, қош келдің! Өзегімді өртке ораған қоғамда өз үйіме өзім өгей болам ба? Алшаң басып жүре алмаса алты алаш, азаттығым, қадірің де жоқ онда. Саған жету қиын болса қаншалық, сақтап тұру қиынырақ одан да. Алла берген азаттықтың әр сәті аманат қой маған, саған, оған да. Саясатқа сермей алмай семсерді, ескі күнге тері қылдың еңсеңді. Желтоқсанда жалын атып жастығың, құрсау болған темір қоғам теңселді. Есте даңқы қыршындардың қалды ма? 86 ерлігім бе ең соңғы? Уа, еркіндік, құның немен өлшенді? Уа, еркіндік, құның немен өлшенді? Сені көксеп боздақтарым өлсе өлді. Сенсің менің ең ғажайып өлеңім, ең шуақты, ең шырайлы, ең шерлі. Әр таңымды сүйіншілеп тұрайын, Құдай берген ғұмырымда өлшеу.